бастамас бұрын өткен тақырып, яғни ежелгі Қытай туралы тақырыпты еске түсірейік. Ол үшін біз кім жылдам ойынын Қытайда карусель берілген, яғни осы карусельді айналдырған кезде сіздерге бір сұрақ түседі, сол сұраққа жауап бересіздер. Түсінікті ме? Жақсы. Ежелгі Қытай ойшылдарын атаңыздар. Кім жауап береді? Қол көтереміз, яшыңыз. Лао Цзы, Конфуций, Шимин. Ци империясының астанасы деп қай қала жарияланды? Санат әскері деп аталатын ескерткіш қай жылы ашылды? Жарайсың, 1974 жылы. Қашан неге келген? Біздің ағамызға дейін 551 жыл және 479 жыл. Жарайсың. Келесі. Қытай не себепті астанасы деп аталады? Не үшін? Өйткені олар аспанға табылған. Жарайсың. Өйткені олар аспанға үстемдігі. Ол көшелеміз Диас айта ғой. Жарайсың. Император кім? Любан. Яна айта ғой. Любан. Бір тұтас мемлекет. Қашан бір турайда шыңыз айта ғой. Біздің заманымызға дейін 221 жыл. 221 жыл. Оқушылар үйге берілген тапсырманы барлықтарыңыз мұқият оқыған екенсіздер. Енді тақтаға назар аударайық. Бізде тақтада көптеген құпия заттар көрсетілген. Яғни бұл суреттердің біздің бүгінгі тақырыбымызға қандай қатысы бар деп ойлайсыздар? Тақтада көрсетілген суреттерге назар аударайықшы. Мысалы, бірінші суретте не көрсетілген? Қағаз. Екінші суретте шай. Назар аударайық. Жазулар, яғни бұл ежелгі замандарда қолданылған кітап деп айтуымызға болады. Келесі суретте ал сендердің түсініктерің бойынша қасық екен, жақсы, ыдыс және мата. Сонымен қатар бұл бізде оқ-дәрі. Біздің бүгінгі сабағымыздың қандай қатысы бар? Кім жауап береді? Кәусар айта ғой. Мысалға, бізде шайды алғаш өндірген Қытай халқы және де мына жерде тұрған жібек матаны тағы ол жібек матадан Қытайдан шыққан екен. Сондықтан бұл заттардың барлығы біздің сабағымызда бүгінгі тақырыбымызға қатысты болады. Яғни бұл барлығы ежелгі Қытайдан бүгінгі күнге дейін жеткен ғылыми ашылулар. Сонда бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы қандай? Ежелгі Қытайдың қандай ғылыми жаңалықтары бүгінгі күнге дейін жетті. Яғни осы Қытайдың тапқан өнертабыстары, сонымен қатар ғылыми ашылуларымен бүгін біз танысатын боламыз. Сабағымыздың оқу мақсаты ғылымдардың ішіндегі арифметика, геометрия, астрономия, медицина сияқты ғылымдардың пайда болып дамуына, шаруашылық іс-әрекет пен әлеуметтік өзгерістердің ықпалын сипаттайсы Қытайда дамыған ғылыми ілімдерді атауымыз керек. Яғни қандай ілімдер бар? Бірінші арифметика, геометрия, медицина және астрономия. Жарайсыз ғылыми ілімдер бойынша біз қазір топпен жұмыс жасайтын боламыз. Бірінші топқа бізде арифметика мен геометрия, екінші топқа астрономия, үшінші топқа бізге медицина ғылыми ілімдер бойынша сіздер бірге топтық жұмыс жасайсыздар. Яғни бұл ғылыми ілімнің ежелгі Қытайда қандай өнертабысқа әкелді, қандай жаңалықтар ашты, соны жігерлеп екінші топ және үшінші топ дайын екен. Бірінші топ әзірге дайындала тұрсын, оған дейін екінші топтың жауабын тыңдайық. Келе оқырсақ, қандай Аян, Дәулет, Фидудай сұрақ ойда ортаға.
Негізгі күн ай күндізбе құрастыруы. Күнтізбеде 365 күн, яғни жұлдызнамашылардың құрастыруы бойынша бір жылда 365 күн және 12 ай болады екен. Жарайсыздар, отыра қойыңыз. Стоп, сіздерге берілген тапсырма қандай? Медицина жақсы. Ежелгі Қытай ілімінде өте емдеу әдістері көп пайдаланған екен. Олар да киіндіру және инемену жаратты олар. Олар бүгінгі күнге дейін дамыған медицина бойынша көптеген трактаттар сақталып бүгінге дейін жетті. Яғни бұл ежелгі Қытайда жоғары дәрежеде дамыған ғылыми салалардың бірі. Көптеген емдеу тәсілдері қарастырылған екен. Солардың ішіндегі атап өтерлігі бұл әрине не емдеу? Инемен емдеу, күйдіру, жарату. Жарайсыздар, жақсы, отыра қойыңыздар. Оқушылар, сіздерге берілген тапсырма қандай? Арифметика мен геометрия. Кейбір адамдар өздерінің шығармаларын жазған екен. Шығармаларды жазғанда одан математикалық бір есептің санын алады да, оны теріс қаратып түсіндіреді. Яғни теріс амалдар қолданған екен, жақсы. Сонымен қатар, бұл жерде сіздер Жан Сиянның еңбегін жабыстырыпсыздар. Бұл 9 кітапты математикалық кітабы, жақсы. Бұл кітаптың ежелгі Қытай тұрғындарына қандай пайда келді? Қытайдағы ұлы ғимарат, ұлы Қытай қорғаны осы кітапқа негізделіп салынды. Ұзындығы 8851 шақырым, биіктігі 6-7 метр. Бірінші тапсырма бойынша барлықтарыңыз өте жақсы орындардың топтың жұмыстарын бағалайық. Бірінші топтың жұмысын екінші топ бағалайық. 1 балдан 5 балдық жүйемен бағалайсыздар. Екінші топтың жұмысын үшінші топ бағалайды. Дәл сол сияқты 1 және 5 бал аралығында өздеріңіз бал қоясыздар және себебін түсініп кетесіздер. Ал үшінші топ бірінші топты бағалайды. Жақсы, кеттік ал. Бірінші топ, екінші топқа баға қояйық. Оларға 5 баға қояйық. Себебі? Себебі олар жақсы қатысып отыр. Себебі барлығына толық. Жақсы, отыра қойып. Екінші топ, үшінші топқа баға қояйық. Бізде оларға 5 балл қоямыз, өйткені олардың түгел қатысушылары қатысып отыр, сондықтан біз оған 5 балл қоямыз. Ал сіздер медицина туралы толық ақпарат ала алдыңыздар ма? Медицина туралы. Иә. Жақсы, үшінші топқа 5-тен 4 балл береміз, өйткені олар сөзін нақты жеткізе алмады. Жақсы, отыра қойыңыз. Жақсы оқушылар, бірінші тапсырманы қорытындылап болсақ, енді екінші тапсырмаға назар аударайық. Бұл бізде жұптық тапсырма. Яғни жұптасын орындаймыз. Қуандық пен Абдрахман, Жана мен Зияс, және де Қыздай мен Нұрдәулет, Анет пен Штопта, Қайырлы мен Жанар, Нұрдәулет пен Марал, және де Еркебұлан мен Үнжу. Қытай елінде дамыған өркениеттерді көрсетесіздер. Жақсы, тапсырманы аяқтап болсақ, бізде яғни тағы тапсырманы қайталап жүрміз. Жұптық тапсырма суреттерге қарай отырып, Қытай елінде дамыған өркениеттерді атаңыздар. Жақсы, Дағынан Зияс, сіздер болдыңыздар ма? Так, бірінші сөз айта қойыңыздар. Келесі, Зияс қандай сөз таптың сен? Сөз бағдар. Яғни, сөз бағдар. Жарайсыздар. Өте жағынан айта қойыңыз. Қағаз, көште қой. Өте жақсы. Келесі, Марал, Нұрдәулет айталы. Шай. Жібек, өте жақсы, жарайсыздар. Қазын бері қой. Керемет оқушылар, жеке жұмыс. Яғни бұл тапсырмада біз суреттерді пайдалана отырып, ежелгі қытайлықтар ойлап тапқан өнер табыстарды атаймыз, және де олардың не үшін қолданылатынын осы кестеге толтыратын боламыз. Бірінші суретте
темасына жатқыздық, жарайсыздар. Келесі. Сейсмограф. Және жібек мата. Енді осы өнертабыстардың не үшін қолданылатынын айтайықшы. Бірінші сурет құбылнама не үшін қолданылады екен? Кім жауап береді? Жауап берейікші. Бұл құбылнама не үшін қолданылады екен? Я Каусар айтамын. Құбылнама дегеніміз дүниенің көп бұрышының патшасы деген сияқты оны қытайлықтар ойлап тапқан. Және қытайлықтар бұл оны құбылнама және компас деп атаймыз. Қытайлықтар құбылнама арқылы ашық теңізге шыққан екен. Және де Үндістанға да барған екен. Жарайсыз, Каусар отырады. Келесі қағаз. Қағаз не үшін қолданылады екен? Неден жасалған екен қағаз? Кім жауап береді бізде? Шынар айтамын. Бұл суретте алғашқы Қытайдағы қағаздың үлгісі түрген. Оған біз өзіміздің керекті деректерімізді жаздық және де оған матаға да жазуға болады екен. Және де бамбуктан жасалған. Жарайсың отырауға. Келесі. Арифметика, геометрия. Анел айтауы. Онда егіншілер жер жұтқан, дегеннің мөлшерін анықтаған. Жарайсың отырауға. Келесі. Бізде сейсмограф бойынша кім жауап береді? Аяқ айтауы. Сейсмограф деген ол алдын ала жер сілкіні болатын анықтайтын құрылғы. Жер сілкінісін анықтайтын құрылғы. Жақсы отырауға. Келесі. Үжу айтауы. Ежелгі Қытай жұлдызнамалары жұлдыздың аспан картасын белгіледі. Онда 28 шоқ жұлдыз көрсетілді. 28 шоқ жұлдыз ауыстырылды. Қытайлардың белгілеуі бойынша 365 күннен 12 айдан тұрады. Бойынша жібек матасы туралы кім айтады бізде? Еркелан айтауы. Бұл жібек мата жібек құрттардан жасалған. Бұл жібек матаны Қытайлар өте көп жылдар бойы құпия сақтаған. Яғни оның жасалу жолын құпия сақтаған елдерге бұл жібек матасын сатып, мол табысқа кенелген екен. Жақсы отырауға. Жарайсыздар оқушылар. Ендеше біз ежелгі Қытайдағы ғылыми білімдердің дамуына сипаттама бердік. Сонымен қатар ежелгі Қытайдағы өнертабыстардың маңызын анықтадық. Жақсы, бабымызды қорытындылай келе, кері байланыс берейік. Плюс, минус қызықты әдісі арқылы. Яғни өздеріңіздің дәптерлеріңізге бүгінгі сабақта не ұнағанын жазасыздар, пайдалы қандай ақпараттар алдыңыздар, плюске жазасыздар. Немесе минусқа сабақта өзіңізге не ұнағаны жоқ, қандай тапсырма сізді жалықтырды жазып кетесіздер. Ал қызықтыға өздеріңізді таң қалдырған немесе жаңа ақпаратпен танысқандығыңыз туралы қызықтыға жазып кетесіздер. Ал тез-тез қояйық. Қолыңыздар ма оқушылар? Ал кім жауап береді? Каусар айтауы. Маған бүгінгі сабақта қызықты болған қытайлықтардың заттары, мысалы құбылнама, қағаз және жібек матаның тағылғандары туралы маған қызықты зат болды. Ал сен үшін бүгінгі сабақта минус, яғни өзіңді жалықтырған тапсырмалар болды ма? Жоқ. Болған жоқ, иә? Жақсы отыра. Бүгінгі сабақ маған қызықты болды, өйткені мен бұл жерде өзім білмеген ақпараттармен таныстым. Мысалы, сейсмограф және де жібек мата туралы деректерді білдім. Жақсы отыра. Айтады оқушылар. Айта Анжу. Маған бұл сабақта қызық болған медицина тақырыбы. Ол жерде отпен емдеу, инемен емдеу және жаттығулар жасаулары болды. Ал сен үшін жалықтырған тапсырмалар болды ма сабақта? Жоқ. Болған жоқ, иә? Жақсы отыра. Келесі кім жауап береді? Бірінші қатардан Дана. Қызықты болғаны Қытайлардың ақпаратын біле алдым және Қытайлардың заттарын біле алдым. Қағаз, шай, сосын жібек мата, компас, осыларды біле алдым. Жарайсыз отыралық. Шыңғыс. Айтау. Бүгінгі сабаққа кері байланыс бере ғой. Бүгінгі сабақта қызықты болғаны топпен жұмыс болды. Келесі. Анел.
Маған бүгінгі сабақта ұнағаны құбылнама туралы құбылнамада қытайлықтар алыс сапарға шыққанын қызықты болды. Яғни саған бүгінгі тапсырмада топтық, жеке немесе жұптық тапсырмадан қайсысы ұнады? Менің ойымша барлығы маған ұнады. Барлығы да саған ұнады. Сонымен оқушылар, біз бүгін ежелгі Қытайдың бүгінгі күнге дейін жеткен көптеген ғылыми ашылулармен таныстық, арифметика, геометрия, астрономия, сонымен қатар медицина сияқты ғылыми ашылулармен таныстық. Бұл бізде жалпы қоғамда да, әлеуметтік ортада әлі күнге дейін бұлар қолданыс табуда. Сабақта белсенді қатысқан оқушылар Дана, Каусар, Анеля, Нұрдаулет, Аян, Жанар, Нұрдаулет, Еркебұлан, Үнжу өте жақсы деген бағамен бағаланады. Ендеше үйге тапсырма Қытайдың дамыған ғылыми ілімдері бойынша өздеріңіз зерттеу жұмысын жүргізесіздер. Жақсы сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.